Еліміздегі жоғары оқу орындарына автономды басқару жүйесі енгізілгелі жұмыс нәтижесі жақсыра түскен. Шешімдер дер кезінде қабылданып, уақыт үнемділігі артып отыр. Бұл туралы бүгін президенттің қабылдауында болған Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінің ректоры Ескендір Бейсенбетов мәлім етті. Оның айтуынша, техникалық оқу орны жаңа технологияларға бет бұрған. Бұрынғыдай геологияны зерттеумен ғана шектелмей, қазір география, сейсмология, металлургия, гидрология салаларын терең оқытуға қадам жасады. Новые материалы, новые технологии. Ұлттық техникалық университет Сәтбаев атындағы еліміздегі ең белгілі жоғарғы инженерлер дайындайтын университет. Қазір мінекі көп жағдайлар жасап жатырмыз. Университеттік автономия беріп жатырмыз. Индустриализация 4.0 деген бағдарламаны орында оқымандар дайырлау керек. Сонан кейін ғылыми университет болғандар ғой. Ғылыми университет сол істеліп жатқан жағдайдың барлығын Мы усилили два аспекта в своей работе. Біз екі бағыт бойынша жұмысымызды күшейттік. Біріншіден, ғылыми зерттеуді мықтап қолға алдық, себебі біздің университет атына зат сай болуы тиіс. Екіншіден, әлемде болып жатқан жаңашылдықтарға сәйкес цифрландыру мен ағылшын тілін оқытуға көңіл бөліп отырмыз. Біздің басты проблемамыз жоғарғы оқу орны кеңес дәуірінде құрылған және бір бағыт бойынша жұмыс жүргізген. Ал қазір біз жан-жақты дамуға көштік.